елімізде алыс жолға топпен шығатын мектеп оқушыларының жанында енді міндетті түрде медбике болады сондай ақ жарысқа олимпиадаға немесе байқауға баратын ол қыздарды патрульдік полиция бақылауға алуы тиіс балалар құқығын қорғау комитеті сапарға шығатын оқушылар үшін жаңа ережені бекітті білім беру мекемелерінің басшылар алдымен ата аналардан жазбаша рұқсат алу керек және үш күн бұрын тәртіп сақшыларын ескертеді ал автобус жүргізушілері балаларды таңғы алты мен түнгі он аралығында ғана тасымалдай алады қоғамдық көлік жүргізушісі жылдамдықты сағатына алпыс шақырымнан асырмау керек жасы 25 бестен асқан еңбек өтілі де болу тиіс егер тұман басып жаңбыр жауса немесе ақ түтек боран болса сапарға шығуға тыйым салынған сондай ақ жолдың ұзақтығы төрт сағаттан аспау қажет жауапты ведомство өкілдері бұл шара жол апатын алдын алу мақсатында қолғалынған алынғанын жеткізді